Қырғыз еліне сапары жоспарланған жерлестерімізге еліміздің денсаулық сақтау министрлігі ескерту жасайды. Қырғызстанда оба індетінің шығуына байланысты бұл елге бару әзірге қауіпті. Тіпті қазір оба таралуы мүмкін деген қауіппен республикамен шекаралас Жамбыл және Алматы облыстарының шекара бекеттерінде медициналық тексеру күшейтілген. Естеріңізге сала кетейік, өткен аптада Ыстықкөлде оба індетін жұқтырған бір тұрғын қайтыс болды. Жағдай бір қалыпқа келгенше туристік, іскерлік және басқа да мақсаттармен Қырғыз Республикасына сапарды кейінге шегере тұрған абзал.